12. Қош, сен ойнамайсың. Е, ойнаймын. Кетші, бар. Кетші, бар. Оны, оны. О, кетші, бар. Кел, кел, ойнаймыз. Қош, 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 Қош. Трей. Мамау, мамау, Бағош талып қал. Мама, Бақош талып қал. Талып қалған несі? Не болды? Ей, Баба. бәрі жасық ұрып туып жатқанбыз ғой. Адам сөйтіп ойнай ма? Ма, болып баланы ұста. Бақберген. Ей, Бақберген. Бақберген. Не болды маған? Жатсын қара. Бақберген, мынаны төбеге көтерейік, кел. Мына Мама, жерін болмайды ғой, тащ. талып қалған адам төбеге көтеруге. Әй, Айгөркем, телефонды тез алып кел. Скорый. Шақырайық. Телефон алып кел тез. Қызық ай. Үстіне не алам екен? Бол, ей, Айгөрке, бол. Адам сөйтіп ойнай ма екен? Қайтып құлады. Димаш, қызықсыңдар е. Бәрі де Айгөркем екеуміз төбелесіп ойнап жатқанбыз ғой. Сол кезде мынау мен де ойнаймын, ойнаймын, жылап жатқан. Одан кейін мақұл деп ойлатқанбыз ғой жасықпай. Алло, алло, скорый. Саламатсыз, бізге срочно скорый жіберіңізші, ана балам талып қалды менің. Жоқ, орнынан қозғаған жоқпын. Жарайды, адресті жазып жіберемін. Қозғамаңдар деді ғой. Көрші, скорый келді ма? 2,000 years Скорый later. ма келді? Саламатсыздар ма, келіңіздер. Қазір алып кел скорый. Сендер қызықсыңдар ше. Не болды, жүріңдер. Кір ішке. Ішке кіріңдер. Жинаңдар ана жерді. Адам солай ойнай ма екен? Жинаңдар мынаны. Қалай ұрынды, қызықсың, жинаңдар мына жерді енді. Қызық, е? Айгөркем, жина. Телевизорды қой, мына жерді жинаңдар, реттеңдер тез. Мама, ана жерде Бақош тұр. Маш, қандай Бақош? Ей, ешқандай Бақош жоқ қой, Бақош екен. Сен де қызықсың, Айгөркем ше. Көркем, қандай Бақош? Не болды? Дима, кім, Айгөркем, қорқып қалдың ба? Бақош, Бақош деп. Қалай болды, айтыңдар, қазір папаларың келсе оңдырмайды ешқайсымызды. Не істедің, Димаш? Не ұрасың соншама қатты? Қатты жаспен солай ұра ма екен? Ой, өзі ғой ойнаймын, ойнаймын, жылап кеткен. Мына екеуміз негізі ойнап жатқан адамбыз. Одан кейін жасықпен өйстіп қатты ұрып қалғанмын. Өзі ұшып кетті да, білмеймін, басын ұрды ма, жарақаттанды өзі. Қызықсыңдар әйтеуір ше, бір түрлі тірлік істесіңдер. Отырыңдар енді тыныштық қылып. Адам деген өйстіп ойнай ма екен? Қазір папаң келсе ешқайсымызды аямайды, Димаш. Сөйтіп сас етіп ұра ма екен? Жоқ қой, өзі ойнаймын, ойнаймын, жылап Мен кетті. мына жақтамын ғой. Не болды? Қызық е, адам деген сондай бола ма екен? Не істейміз, ана бала әлі есін жиған жоқ деді. Мен мына жақтамын. Мамау, Қазір бәріміз аямайды. Же ана тамағыңды, қазір ана Мен балаға жақтамын. тамақ апарып келейін мен. Мен мына жақтамын. Қызықсыңдар ше, абайлап ойнайды ғой адам деген. Қараңдаршы, мен мына жақта тұрмын ғой. Қызықсыңдар. Қараңдаршы. Ше, тамағыңды енді. Әу, қараңдаршы, мен мына жақтамын. Әу, әу. Ой, мен ешкім естімейді. Айкөлкем. Әу, әу, Айкөлкем. Мен ешкім көрмейді, енді сен көретін жатсың. Әу, Өркем. Шығып кетейін. Енді не істеймін? Әу, мен ешкім көрмейді. Бақберген қашан келеді? Енді білмеймін, көреміз ғой. Мама, ана жерде Бақберген тұр. Кәні, қандай Бақберген? Кәні? Қумашы, Дима, Айгөркем, ешқандай Бақберген жоқ қой мына жерде. Қақтың жоқ қой, қандай бақ? Қумашы, Айгөркем, қақтың Бақошын көріп тұрсың, жоқ қой жерде Бақберген. Анау тұр ғой. Айгөркем, сен ауырайын дедің ба? А? Жоқ. Ағаңды уайымдайын дегенсің ғой сен, жап терезенің бәрін. Ешқандай Бақош жоқ ол жерде. Бақош Жап. тұр ғой. Айгөркем, жоқ ол жерде ешқандай Бақош. Сен терезені жап. Жынды болып қалғансың ба? Ой, мен ешкім көрмейді. Сен мені көресің міне. Иә. Бірақ мамалар көрмейді. Маған сенбейді. Шынымен ба? Не істейміз? Мында тағы да ана жастықпен ұрып қойшы мені. Мама, мама! Бақош ана Бақош ана құлады. Кән, Бақош, Айкөркем, сен қуасың ба? Кән тұр ғой. Кәні, қандай Бақош? Жоқ қой Бақош. Тұр ғой міне. Айкөркем, сен қызықсың. Жоқ қой Бақош. Сен Бақош сағындың ба? Жаңа ғана звондады, Бақош ұйықтап жатыр, тамағын ішіп алып ұйықтап жатыр деді. Қызықсың, ол жерде бақ берген жоқ қой. Жүріңдер, бар, демалыңдар, кеш болды, азында сабаққа барасыңдар, жүр. Айкөркем, ұйықтап ал, кеш болып кетті. Азанда сөйлесемін. Бар. Айкөркем, сен ғана мені көресің, білесің ба? Білем, аға. Сен маған көмектесші. Көмектесе аламын. Бірақ больницада жатырмын, иә. Сен білем, аға, енді қалай сендіреміз? Бақош, енді не істейміз? Айкөркем, кіммен сөйлесіп жатсың? Міне, Бақош тұр ғой. Қандай Бақош, Айкөркем? Ұрма оны, ұрма. Не ұрма? Ешкім жоқ қой. Тұр ғой мені Бақош. Қандай Бақош, Айкөркем? Өтірік сөзін айта бермеші, приколдарың өтпейді уже маған. Тұр ғой міне. Кетші, міне жоқ, жоқ. Міне, міне жоқ, Оны ешнәрсе. ұрмасай. Не үшін ұрмаймын? Ұрып жатқан да жоқпын ғой мен оған. Жоқ қой Бақош. Тұр ғой мені. Айкөркем, қош бол, жүрші, ұйықташы жатып. Жүрші бол, жатып ұйықташы. Ұйықташы бол, кеттік. Мамау, Бақош келе ма өзі? Жоқ, келмеді, мен хабарласайыншы тағы да. Ибрахим, жай. Мен мына ғой, міне. Алло. Мамау, мен мынаяқтамын ғой. Саламатсыз ба? Бақберген. Алло, саламатсыз ба? Бақберген оянды ма екен? Соны барсам ба деп едім. Әлі оянбады ма? Жарайды, сау болыңыз. Неге көрмейді? Әлі ұйықтап жатыр деді, оянбапты. Я көрмейді, не істеймін? Дала жел тұрып кетті ма? Дала жел болып кетті ма? Не болды? Не отыр? Мен ғой, мен, мен. Мен, мен, мен. Мен ғой. Ой, бүгін қатты ауыр күн болып жатып демалайық бәріміз. Мен ғой, мен. Азында хабарласамын мен, Димаш, барып жатыңдар. Азында сабаққа баруларың керек. Бақберген енді бармайды ғой онда. Жақсы, жүріңіз. Істеп жатқан.